Ал Қызылорда облысының Қамбаш көлінде мұз жарылып, УАЗ автокөлігімен балық аулауға шыққан жеті азамат суға кеткен. Жағадан 3 шақырым алыстап үлгерген балықшылардың 4-і қаза тапты. Ал қалған 3-і өз күшімен жағаға шығып үлгерді. 9-желтоқсан сағат жергілікті уақытпен 7:30. Мына машинаның батқан жері қалың мұзбен қатып қалған. Соңғы кездері мұндай оқыс оқиғалар жиілеп кетті. Мәселен, Алматы облысында үлкендердің қарауынсыз қалған 2 бүлдіршін мұз үстінде ойнап жүріп мерт болды. Ал Қызылордада суға кеткендерді құтқарушылар 2 күн іздеген. Олар 1985, 1981, 1994 және 1973 жылы туылған азаматтар. Төтенше жағдайлар департаментінің 27 жеке құрам қызметкері және 7 техникасы жұмылдырылып, 2 күн бойы іздестіру жұмыстары жүргізілді. Таңғы сағат 10 жарымдар шамасында 4 балықшының да денесі тереңдігі 7 метр жерден судың астынан алынды және де ішкі істер департаментінің қызметкерлеріне берілді. Қостанайда да мұз ойылып, 2 бала суға кеткен. Бұдан кейін Аққабақ көлінде де зейнет жасындағы 2 балықшы қаза тапты. Қосқария мұздың жұқалығын ескермей, жағадан 150 метр қашықтыққа ұзап кеткен. Балық аулау біреулер үшін уақытты қызықты өткізудің тәсілі болса, енді біреулер үшін кәдімгі күн көріс көзі. Дегенмен, елімізде қазан айынан бері мұз үстіндегі қауіпсіздікті сақтамаған үшін 20 адам қаза тапты. Сондықтан құтқарушылар түсіндіру жұмыстарын жүргізуді бастап та кетті және мейлінше қатаң сақтануды ескертеді. Бүгін Нұр-Сұлтан қаласының төтенше жағдайлар департаментімен арнайы рейдке шықтық. Тексеріс нәтижесінде балықшылардың бірде-бірі қауіпсіздік шарасын сақтамаған анықталды. Осыдан 12 жыл бұрын мұз жарылып, бір балықшы досымнан айырылып қалған ем. Сондықтан тексеріс жүргізіп, ескерту жасаған дұрыс деп ойлаймын. Несін жасырамыз, кейбіреулер жиналып, алкоголь сусындар ішеді. Бұл дұрыс емес, барынша сақтану керек. Дәл осындай рейд жұмыстары барлық өңірде жүргізілуде. Құтқарушылар мұзға көлікпен шықпауға, ауа райын бақылауға кеңес береді. Сондай-ақ мұздың қалыңдығын тексеріп, құтқару күртешелері мен арқандарын өзімен алып жүру керектігін ескертеді. Ағниет Балтанова, Жасұлан Жақсай, аймақтағы тілшілердің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы.